экологиялық қауіпсіз көліктер мен экотехниканың алуан түрі Киевте ұйымдастырылған плагин көрмесінде көрсетілді. Бұл әсіресе экотранспортты қуаттауға арналған станцияларға ерекше назар аударылды. Жасыл жобаларда қарапайым тұрмыста қалай тұтынуға жет және мұндай экотехникалар қол жетімді ме? Бұл сұрақтарға Аида Қадырбай жауап іздеп көрді. Қазіргі уақытта Украинада 12 мыңнан астам электр көлігі тіркелген. Ал осы машиналарды қуаттау станцияларының саны 3 мыңнан асады. Жасыл жоба жетекшілерінің алдында тұрған міндет осы қуаттау орталығын қол жетімді ету. Сондықтан болар экомашинаны үйде отырып қуаттайтын технологиялар биыл көрмеде көптеп таныстырылды. Мәселен, мына бір зарядтау құрылғысын көп қабатты тұрғын үйге орнатуға болады. Бағасы 650 доллардан басталады, дегенмен жұмсалған қаражат кейін қалтаңызға үнем болады, дейді мамандар. Көлігіңізді үйде зарядтаудың пайдасын бірден байқауға болады. Айталық жанармай бекеттерінде кәдімгі көлікті қуаттау 300 гривен болса, үйде 35 гривен ғана. Үнем 80 есе. Көрмеде экологиялық көліктердің барлық түрімен танысып, тест-драйв қызметін қолдануға мүмкіндік жасалған. Петр Мельниченко жартылай электр құрылғысымен жабдықталған эко-велосипедтің тиімділігін айтудан жалықпайды. Денсаулығымда кінәрат бар, бірақ мұндай көліктердің пайдалану маған еш қиындық туғызбайды, дейді ол. Это спорт. Жартылай электр қозғалтқышпен жабдықталған велосипед дегеніміз бұл да спорт. Өйткені оңта аяқпен тебу керек. Экокөліктің артықшылығы сол, жылдамдықты 3 есеге арттырады және 200 шақырымда еркін еңсере аласыз. Экологиялық қауіпсіз көліктер мен экотехниканың алуан түрін таныстырған көрме биыл плагин деп аталды. Плагин ағылшын сөзі, тікелей аудармасы қосымша күш дегенге саяды. Демек, моторлы машинаға электр жүйесін қосу деген принципті ұстанады. Плагин гибридті көліктердің экономика ғана емес, экологияға да пайдасы ұшан теңіз. Көрменің көздегені де осы. Жасыл жобаларды халыққа кеңінен таныстырып, оның тиімділігін түсіндіру. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан.